Германияға барған сириялық босқындардың балаларын сириялық мұғалімдер оқытатын болды. Немістің Потсдам университеті осындай бағдарламаны іске қосты. Мамандардың пайымдауынша, бұл елге бассауға алып барған мигранттарды жұмыспен қамтып, балалардың неміс қоғамына тез бейімделуіне септігін тигізуі тиіс. Тақырып тілшіміз Жұлдыз Атагелдиева тарқатады. Бұл Потсдам университетіндегі жаңа курстың қатысушылары. Ашылғанына апта болды, дені сириялық мигранттар. Бірнеше айдан кейін олар жергілікті мектептерде босқын балаларға сабақ береді. Бұл туған жерінен тепкі көрген жеткіншектердің осында оқып, жат елге сіңісіп кетуіне жағдай жасау деп түсіндіреді бастама авторлары. Қатысуға өтініш білдіргендер көп болды, ең үздіктерін таңдадық. Мұғалімдерді неміс мектебіндегі оқу үрдісімен таныстырамыз. Сондай ақ біз үшін өзге елдің мәдениетін танып білуге үлкен мүмкіндік туып отыр. Потсдам университетінің байқауына 700-ге жуық адам өтініш білдіріп, талайда тек 25-і ғана курсқа қабылданған. Солардың бірі Алеппадан келген 23 жастағы ағылшын тілінің мұғалімі Ала Касаб. Бұл жобаның аясында біз жергілікті әріптестерімізге неміс тілін білмейтін балаларды жақсырақ түсініп, оларды оқытуға көмектесетін боламыз. Сондай ақ қаншама қиыншылықты көріп өскен кішкентай отандастарымызға да пайдамыз тисе дейміз. Университетте жазда тағы екі курс ұйымдастырылмақ. Қатысушылардың санын 70 адамға жеткізу жоспарда бар. Алдағы уақытта олардың саны тек арта бермек, дейді жоба авторлары. Өйткені бұған дейін Германия билігі мигранттарды қоғамға интеграциялау туралы жаңа заңды ұсынды. Ол босқындарды неміс тілін үйреніп, осы елдің мәдениетімен танысуға міндеттейді. Бұл талаптардан бас тартқан азаматтарға төленетін жәрдемақы мөлшері азаятын болады. Жұлдыз Атагелдиева, Әсем Хасенқызы, 24 KZ.